Қазақстан ОПЕК плюс келісімі аясында мұнай өндіруді арттырады. Бүгін ОПЕК плюс келісіміне мүшелердің министрлері онлайн кездесу өткізіп, оған еліміздің энергетика министрі Нұрлан Ноғаев қатысты. Жиында мұнай өндірудің қазіргі деңгейін ұжымдық ұлғайту мәселесі талқыланды. Келісім шеңберінде Қазақстанға жаңа міндеттемелер қойылды. Яғни тамыз айында біздің елде тәулігіне 1,5 миллионға жуық баррель мұнай өндіріледі. Сондай-ақ ай сайын орташа есеппен тәулігіне 16 мың баррельге ұлғайып отырады.